Жаным, кішкентай Айнұрым, қорықпа, жылама. Сені енді ешкім ренжітпесін. Мен қасыңдамын, алаңдама. Сен бұрынғыдай жалғыз емессің. Мен сені енді қорғаймын, жүрегіңдегі бар жараны ақырын ғана тыңдаймын. Сен жылағың келсе, жыла, күлгің келсе, еркін күл, армандағың келсе, арманда. Сенің бақытқа хақың бар. Сені ешкім түсінбеген кезде мен сені түсінуге тырысамын. Жақсы бол деп қинамай, қандай болсаң, солай қабылдаймын. Кішкентай Айнұр, кешір мені, сені кейде ұмытып кеткенім үшін, бәріне үлгерем деп жүріп, өз жүрегімді тыңдамағаным үшін. Енді сені қуантуға уәде берем. Гүл сыйлаймын, ән саламын, сен қалаған әдемі армандарға бірге қарай қадам басамын. Сен енді қорған іздеме, мен сенің үлкен Айнұрыңмын. Сенің нәзік жүрегің үшін мен әрдайым жаныңдамын. Кішкентай Айнұр, сен жеткіліктісің, сен сүйілуге лайықсың, сен бақытты болуға лайықсың. Енді өткенге емес, жарық күндерге қарайық. Сенің балалық армандарыңды бүгінгі Айнұр бірге орындайды.